Йемен астанасы Сана қаласында бірден үш жойқын жарылыс болды. Дүмпулердің екеуі бұрынғы президент Әли Салехтің үйінің және Францияның дипломатиялық уәкілдігі ғимаратының жанында орын алған. Әуелі мұнда бомба салынған көліктің күлі көкке ұшты. Кейін миномет снаряд жарылған. Салдарынан үш адам зардап шекті. Бұдан бөлек қорғаныс министрлігі орналасқан ауданға да оқ жаудырылды. Ал Әл-Жазира телеарнасының хабарлауынша, қазір Санада атыс болып жатыр. Дегенмен құрбандар туралы әзірге еш ақпар түскен жоқ.